Банк алдындагы борушун 6 айдан аса уақыт төлөй алмай жүргөн адамдар өзүн банкрот деп жарыялай алады. Каржы министринин биринчи орун басары Марат Султангазиев осылай деди. Ведомство заң жобасын әзірлеп койган. Алдагы айда оны парламент карауына берүү мүмкүн. Заң жобасында борушкерди 2 санатка бөлген. Биринчиси мүлкү жок жана 5 миллион теңгеге дейин карзы бар адамдар. Олардың ісін сотқа жеткізбей реттеуге болады. Ал екіншісі берешегі 5 миллион теңгеден асып кеткендер кіреді. Олар бұл қарызды 6 айдан аса уақыт төлей алмаса, өзін банкрот деп жариялай алады. Ондай кезде сот әлгі адамның мәселесін жарты жыл қарастырады. Егер шынымен табысы жоқ екен анықталса, қарызы толық кешіріледі. Кейбір жағдайда әлгі адамның атында жылжымайтын мүлік болса, соны сату арқылы қарызын жапқызу қарастырылған.